келесі сайысқа түсетін жұп. Мадина Жұмабаева. Негізінен мен ондай қобалжу болмайтын. Сол кез сахнаға шыққанда аяғым дірілдеп, бірінші нотам өте биік болатын, соны қорқып айындап тұрған едім. Сол нота өтіп кеткеннен кейін бәрі прям басылды. Бірінші Сәкен аға айналып есімде. Мадинамен бірге өнер көрсететін қатысушы. Негізінде мен ойладым, мен Алтынбекпен шығам деп. Не үшін екен білейм, просто солай ойладым. Күләйім Қайырбаева. Асқақ мақсатым, асқан бағым жадырады. Қобалжу болды, бірақ бірінші нотаны бастап, өзімді жақсы сезіндім. Маған Сәкен аға мен Маржан Арапаева бұрылды. Үлкен рахмет. Мен қарсыласым Күләйім Тәте. Мен айттым оған тәсе деме деп. Дедім да. Еркісімен шығып көргім келді. А Күләйім шыққан кезде жас ерекшелігімізді бірінші ойладым. Ол кісі қандай әндер айтады екен деп ойладым. Бұл жұптағы Мадинаның жоғары ноталарды еркін ала алатын ерекшелігі болса, Күләйімнің дауыс бояуы мақпалдай жұмсақ. Сондықтан екеуінің дауыстарын өте жақсы үйлесім табады деген ойдамын. Мадинаның жоғары ноталары өте мықты, бірақ тәжірибе керек. Ол кісі төменде жақсы айтады, ол кісінің иірімі жақсы. Маған және тембр ұнайды. Күләйім Тәтені бір қарағанда көзқарасы, жүрісі, гепардқа ұқсайды. Өзімді жолбарыс деп теңейм. Мадина актриса және мен де актриса. Сахнаға қатар шыққанда әрқайсымыздың өзінің ролі болады. Айбай, жаман болатын сияқты. Күләйім, Мадина, енді мен екеуің табиғатыңа келетін шығар деп айтатын саған сырым бұл деген әнді ойлап отырмын. Маған қатты ұнады бұл сөйлем. Ал мен ол әнге дайын емеспін. Ол бас емес, мен кішкене поддержим. Мадина, мейлінше диапазон әндерді айтуға, бір жаңағы өзінің тәуекелшіл екенін, батыр екенін көрсеткісі келіп тұр. Неге екенін білмеймін, жақсы әнші Күләйім де, бірақ Күләйім жаңағы диапазон әндерден тартынын шақтап тұрды. Әлі де бір тандем табылмай жатыр. Біраз өлеңдерді қарадық, мұны неге білмейсің өлеңде тоқтадық. Ұнамады десем де болады ол ән. Осыны таңдатындар екен. Иә, мұны неге білмейсің? Неге білмейсің? Алтынай Жорабаеваның репертуарындағы бұл ән өте күлкілі ән, білесіңдер. Фортода жеткізіп тұрсыңдар да, пианода жеткізіп алмай тұрсыңдар. Неге соны түсінбей тұрмын? Басына бастаған кезде. Созба. Екеуі жасырасын жоқ, енді апалы сіңілі болса да, бір-біріне құрметі болса да, репертуар таңдауы енді көп қиындықтар тудырды. Соңында осы әнге тоқтады, бір жаңашылдықты қалады. Екеуінің батылдығына ризамын. Көресіздер, бағасын бересіздер. Менің ойымша мен өтпей қалатын секілді. Мен өз өнерімді көрсетем, ал Сәкен аға өз шешеді, кім өтеді екен. Қарсы алыңыздар, Мадина Жұмабаева!
және Күләйім Қайырбаева. Сәкен ағам, қос сандуғаштарыңыз. Сәкеннің сандуғаштар, жандарым, балапандарым. Қыздарға сәттіліктен басқа не айтасыз? Сахнада өмір сүріңдер. Сахнадағы өмірлеріңізді көрейік. Құрметті арулар, сәттілік тілейміз. Қымбатты көрермен, біз дайынбыз. Сіздерде дайынсыздар деген ойдамыз. Жекпе-жек басталсын! Сәттілік сандуғаштарым. Өте мұқты дуэт болды. Көп-көп рахмет сіздерге. Әлем. Драйф алдым сіздерден. Рахмет. Мына стилде өте күшті. Әдемі кетті. Бірінші рет естіп тұрмын бұндай драйфпен. Басында кіру кішкене мен түсінбей қалдым. Кішкене қиындау көрдіңіздер. Әрі қарай болды ғой, уже қопарып бастадыңыздар. Не айтуға болады? Бәрі әдемі, білмеймін, маған ұнап тұр. Фаворитімді айтып кетейін, бұл Күләйім мен үшін. Себебі дауысының тереңдігі, Мадинаға қарағанда Күләйім профессионал көрінеді. Рахмет. Рахмет, әлем. Майра ханым. Ән өте әдемі екен. Бұл әнді мен бірінші рет естіп отырмын. Әдемі басталды, бірақ бір дауыстарын кеңге салып жіберсе, бір сондай шарықтау кезеңі болу керек еді. Соған шықпай барып, міне, оталып барып, қайта түсіп кетті де мен үшін. Күләйімнің дауысты бағындыра алуы, өзіне сенімділігі Мәдинаға қарағанда кішкене көбірек болды. Рахмет. Маржан ханым. Екі батыр қызды көрдім. Шыны керек, өте әдемі дуэт болды. Бұл әнді екі дауысқа бөліп, дуэт ретіне шығаруға мүмкіндігі бар екеніне осындай таңғалып отырмын. Алтынай Жорабаева қалай тамаша орындап шыққан. Сіздер бұл әнге өзгеше бір жаңа тыңыз, жаңа бағыт бердіңіздер. Ал енді дауыс жағынан салыстырмалы түрде жаңа қарасақ, вокалдық қабілеттеріңізді. Мәдина, ренжімеңіз. Күләйімнің дауысының өте мықтылығы, күштілігі көрініп тұр. Сәкен мырза, әріптес тәлімгерлер оң бағасын беріп жатыр бұл дуэтке. Сіздің пікіріңізді естейік, білейік. Мен екі сандуғашыма, екі сұлуыма қарап отырып, ойлап отырмын шында. Екеуіне өте жарасып тұр. Ән таңдауда біз ұзақ ойландық. Дайындық кезінде қайта-қайта қадап айттым. Бұл заманауи толғау болғанымен
этнофольққа жақындау, шырқау керек еді деп айттым, әсіресе вокализдің кезінде. Мадина соған сәл бір қадам болса да жақындау болды, күләйім сенің тарапыңнан жетпей қалған сияқты болды. Ең шарықтау шегі нүктесі кәдімгі қадайтын қазығы ең соңғы нота еді, және екі дауыспен алып келіп барып нүктесін қоямыз деп келіскен болатынбыз. Тур ол мен ойлағандай болмай қалды. Десек те, таңдау қиын. Дегенмен де біз сіздің жауабыңызды естуге дайынбыз. Маған өте қиын болып тұр, шынымды айтсам. Бірі өтіп бірі қалса, сен бәсекелестікке қабілетті емессің деген сөз емес. Десек те, әлі де болса одан да үлкенде потенциал көріп тұрған үміткерімді жобада қалдырғым келеді. Ол үміткер жобада қалдырғым келеді. Ол үміткер Мадина Жұмабаева. Мадина Жұмабаева Қазақстан дауысын ары қарай жалғастырады. Құттықтаймыз. Шақта-шақта келді. Рахмет, бап. Сәкен аға, сізге рахмет. Алтыным сол. Менің айтатыным, әр әнші өзінің арманынан қалмасын, алға баса берсін, бәрі алда. Сіздерге рахмет. Армандарыңыз орындала берсін. Көп көп рахмет сізге. Алтыным сол. Рахмет. Қайсар қызсын, жолың болсын. Біз оның сізді әріптеспіз ғой, Күләй. Саған болысқам. Абайда. Е.